Армысыздар, эфирде бірінші Қарағанды телеарнасын ақпараттар қызметі студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Сапар елді мекеніндегі жалғыз қазақ мектебінің оқушылары көк басқан сыныптарда білім алуға мәжбүр, өйткені 40 жылдан бері ғимараттың шатыры жөндеу көрмеген. Кесірінен білім ошағының төбесінен су шелектеп ағады. Қазақстан Республикасының премьер-министрі Бақытжан Сағынтаев облысымызға жұмыс сапары барысында Сәтбаев, Жезқазған, Қарағанды қалаларының бірқатар өнеркәсіптік және әлеуметтік нысандарын аралады. Сарыарқа арнайы экономикалық аумағында өткен қорытынды жиынға облыс активі мен ірі және шағын бизнес өкілдері де қатысты. Қарағандыда баспаналарынан айырылған 8 отбасы жаңа үйге қоныстанатын болды. Асыл Адам қайырымдылық қоры Седов көшесінде жаңа тұрғын үйдің құрылысына кірісті. Сапар елді мекеніндегі жалғыз қазақ мектебінің оқушылары көк басқан сыныптарда білім алуға мәжбүр. Өйткені 40 жылдан бері ғимараттың шатыры жөндеу көрмеген. Кесірінен білім ошағының төбесінен су шелектеп ағады. Ал соңғы 3 күннен бері толассыз жауған жаңбыр ата-аналарды әбден абдыратты. Шатыр мәселесін біліп қайтқан тілші Мейрамгүл Салқынбаева толығырақ айтып берсін. Бұл 500-ден артық бала білім алатын мектептегі кешегі жағдай. Үш күннен бері жауған нөсер онсыз да 30 жылдан астам уақыт жөндеу көрмеген шатырдың кем-кетіктерін одан әрі әшкереледі. Шүмектеп аққан тамшыдан ғимараттың шатыры тесіліп, тіпті едендері де бүлінген. Кесірінен үстіңгі қабатта оқитын балалар жаппай астына безіп кеткен. Сапар елді мекеніндегі мектептің әсіресе үшінші қабатындағы жағдай мүшкіл. Мұнда үш бірдей кабинеттің шатырынан су әлі де тамшылап жатыр. Қабырғаларын көк басып, сылақтары түсе бастаған үшінші қабат толықтай тоқ жүйесінен де ажыратылған. Мұнда бір аптадан бері сабақтарда жүргізілмейді екен. Ата-аналар мектеп басшылығының уәдені 7 жылдан бері беріп келетінін айтады. Сөздерінше, көктің иісі мүңкіген мектептен балаларда жиі ауыратын болған. Ал жағдай әсіресе қыс пен көктемде ушығады екен, өйткені қар ерісе шатырдан аққан су екінші қабатқа дейін жетеді дейді. Қызым мен ұлым келіп, мама мен басымыз ауырады дейді. Ұлым мен часто ауырады. Дәптерлеріміз суда қалды қаншама рет. Онда жағдайлар көп болып тұрады. Енді жыл сайын, мына уже 7 жыл болды. Жена грубирует, смаламен қойет болды. Ол деген жай ремонт. Бір жыл бұрынғана тағайындалған мектеп директоры үшінші қабаттағы жағдай сабақ үрдісіне кедергі емес дейді. Дегенмен шатырды жөндеуге өздері де жанталасып жатыр. Сөзінше төбені қалыпқа келтіру үшін ақша да жөндеумен айналысатын компанияның аты да белгілі. 36 миллион облыс бюджетінен бөлінген биылға осы ағын жөндеу ағын жұмыстарына. Соның 36 миллион 29 миллионына сол мәкке көбіле ауыстырылып толығымен. Ал оған дейін балалар мектептің екі бірдей қабатында оқи тұрмақ ол үшін 500-ден астам оқушының сабақ кестесі де қайта өзгертілді. Мейрамгүл Салқынбаева, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Кеше, яғни 25 сәуір күні елбасының тапсырмасы мен Қазақстан Республикасының премьер-министрі Бақытжан Сағынтаев президенттің жолдаулары мен бес әлеуметтік бастамасын, сондай-ақ мемлекеттік және салалық бағдарламалардың жүзеге асырылу барысы мен танысу үшін Қарағанды облысына келген болатын. Жұмыс сапары барысында үкімет басшысы Сәтбаев, Жезқазған, Қарағанды қалаларын бірқатар өнеркәсіптік және әлеуметтік нысандарын аралады. Қорытынды кездесу Сарыарқа арнайы экономикалық аумағында облыс активімен ірі және шағын бизнес өкілдерінің қатысуымен өткен жиынмен аяқталды. Үкімет басшысы Бақытжан Сағынтаев Қарағанды облысына елбасының жолдаулары және бес әлеуметтік бастаманың аясында аймақтың дамуымен танысу мақсатында жұмыс сапармен жүргенін атап өтті. Қарағанды еліміздің ең ірі өндірістік орталығы, жалпы өңірлік өнім құрылымда өнеркәсіп үлесі 50%-ді құрайды. Облыс әкімі Ерлан Қошанов аймақтағы экономикалық өсім мен жаңа сервистік секторлар қалай дамып жатқаны туралы баяндады. Қарағанды облысының әлеуметтік экономикалық өсімінде оң динамика сақталып отыр. Негізгі көрсеткіштер бойынша жағдай тұрақты. Экономиканың нақты секторында барлық салалар бойынша өндіріс өсімі қамтамасыз етілді. Нақты айтатын болсақ, өнеркәсіпте 4,1%, құрылыста 8,6%,
ауыл шаруашылығында 1,6%. Инвестиция саласында қалыптасқан негативті трендті тоқтаталдық. Өсім 10,2%-ді құрады. Биылғы жылда оң динамика байқалады 1.90-ның қорытындысы бойынша. Сондай-ақ аймақ басшысы Ерлан Қошанов өндіріс көлемі алғаш рет триллион теңге деңгейіне жақындағанын тілге тиек етті. Бір жыл ішіндегі өсім 12%-ді құрайды. Бұдан бөлек аймақта бизнесті жүргізудегі әкімшілік кедергілерді азайту жұмыстары да жалғасуда. Өткен жылы тексеріс саны 20%-ға қысқартылса, ағымдағы жылдың соңына қарай мемлекет басшысының тапсырмасына сәйкес тағы 30%-ға азайту жоспарланған. Облыста қазіргі таңда шамамен 6000 жұмыс орнын құрумен қатар 26 жаңа инвестициялық жоба және 48 өңірлік деңгейдегі жоба іске асырылу сатысында тұр. Инвестициялық жобаларды іске асыру таяу жылдары өңір экономикасына 1,3 триллион теңге инвестиция тартуға мүмкіндік береді. Бұдан өзге 104 мың адам компьютерлік сауаттылыққа оқытылады. Бұл халықты тұрмыстық және әлеуметтік салаларды цифрландыруды енгізуге дайындайды. Облыс әкімі атап өткенде саланы цифрландыруға ерекше назар аударылды. Қазіргі кезде цифрлық технологияларды енгізуге ең көп дайындалған тау-кен саласы болып табылады. 2025 жылға дейін стратегиялық кәсіпорындар 14 жобамен қатар олардың әрқайсысын егжей-тегжейлі жүзеге асыруды жоспарлап отыр. Қарағанды облысында 4 цифрландыру жобасы іске асырылуда. Мысалға Қазақмыс корпорациясының 2 жобасы тұр. Олар еңбек қауіпсіздігімен жұмыс тиімділігін арттырып, еңбек өнімділігін ұлғайтуға мүмкіндік береді. Ал өнімнің өзіндік құнын төмендетуге және сапасын арттыруға мүмкіндік беретін ArcelorMittal теміртау жобасы. Сондай-ақ Қазмырыш жылына 5 миллион тонна қуаттылығы бар Жайрем кен орнындағы полиметалл кендерін өңдеуге арналған жоғары автоматтандырылған байыту фабрикасының құрылыс жұмыстарын жүргізіп жатыр. Кәсіпкерлікте 2025 жылға дейінгі негізгі мақсаттың бірі жалпы ішкі өнімде шағын және орта бизнес үлесін 30%-ға дейін жеткізу болып табылады. Қарағанды облысында шағын және орта бизнесті дамыту үшін өнімді жұмыспен қамту және жаппай кәсіпкерлікті дамыту мен бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасы іске асыруда. Бұдан бөлек президенттің бес әлеуметтік бастамасы шағын несие беруді көбейту және салық ауыртпалығын төмендету кәсіпкерлікті дамытуға елеулі әсер етпек. Атамекен ұлттық кәсіпкерлік палатасының басқарма төрағасы Абылай Мырзахметов өңірдегі жаппай кәсіпкерлікті дамытудың өзекті мәселелеріне де тоқталып өтті. Қарағандыда ұзақ уақыт бойы жер мәселесі мен аукционға қол жетімділік болды. Қазіргі таңда бұл мәселе өз шешімін тапты. Интерактивті карта жасалды. Сол арқылы Қарағанды қаласының айналасындағы барлық дерлік жер учаскелері цифрлармен белгіленген. Тек басқа қалалар мен ақпараттарымыз сәйкес келмейді. Жезқазған қаласына барған кезде аукциондар сақталмаған. Сол себептен де Ерлан Жақанұлы осыған назар аударуды сұраймыз. Қарағандыда бұл мәселе ұзақ уақыт бойы шешімін таппай келді. Бірақ қазір бұл сұрақ шешілді. Сондай-ақ ірі кәсіпорындардың басшылары өнеркәсіпті цифрландырудың еңбек өнімділігіне ықпалы және технологиялық революция мәселелері төңірегінде сөз сөйледі. Талқылауды қорытындылай келе Бақытжан Сағынтаев үкіметтің бизнеспен жұмыс істеуге әрдайым дайын екенін атап өтті. Бұдан бөлек премьер-министр аймақ басшысы Ерлан Қошановтың бастамасымен құрылған арнайы ғылыми кеңестің бірегейлігін тілге тиек етті. Аталмыш орган ғалымдар мен өндіріс қызметкерлері арасындағы диалог алаңына айналды. Очень качественная подготовка кадров была. Біраз уақыттан кейін аталған жұмыстар қаншалықты атқарылғанын байқауымыз керек. Біздің тараптан да қандай да бір көмек керек болса, оны ақылдасып шешуіміз қажет. Біз алдыңғы жылы Шығыс Қазақстан облысына барған кезде аймақ әкімі ғалымдардың жұмысымен таныстырған болатын. Олар ақшалай көмекке зәру болды. Біз сол кезде мәселені шештік. Ал биылғы жылы әкім өз сөзінде айтты: "Біз қаржыландырған жұмыстар жүзеге асырылыпты. Егер сіздерде де бұл ғылыми кеңес жақсы жұмыс атқарса, біз ғылыми техникалық комиссиямен бірге әр кәсіпкерлерге жүзеге асыруға көмектесеміз. Дайын дүние алып келсеңіздер, тіптен жақсы болар еді." Премьер-министр Бақытжан Сағынтаев үкіметті қызықтыратын тағы бір мәселе аймақтағы ірі және орта кәсіпкерлік субъектілерінің және жүйе құрушы кәсіпорындарының индустрия 4.0 элементтерін енгізу арқылы қалай жұмыс істейтіні жайында атап өтті. Аталған мәселелер бойынша үкімет басшысы министрлер мен облыс әкімдігіне тиісті тапсырмалар берді. Ажырқын Сисен, Аманқожанов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Жаңалықтар демеушісі Атлант медицина орталығы, Санкт-Петербург.
Алғашқы рет Қарағандыда дәрігер Бачиновский 15 сәуірден бастап жеке қабылдау өткізеді. Бас ауру, бас сақинасы, құлақтың шулау, хондроз, сколиоз себебін алады. Бірегей швейцарлық әдіс қолданылады. Асығыңыз, жазба шектеулі, телефон 365-30. Өзіне және өз балаларына дәрісіз және отасыз өмірге рұқсат етіңіз. Тура қазір телефон соғыңыз 365-30. Ертеде қазақ хандығында хан мен ханым болыпты. Олардың үш ханшайым қыздары болыпты. Бір кезде ханшайым қыздарға жауыз сиқыршы инфекция қарғысын салды. Бірақ хан мен ханым таңғажайып вакцина балаларын аурудан құтқаратынын білді. Мәне ертең біз әдеттегідей екпе жасатуға барамыз. Қазір ұйықтайтын уақыт келді. Қазақстан Республикасы Денсаулық сақтау министрлігінің салауатты өмір салтын қалыптастыру проблемаларының ұлттық орталығымен дайындалған. Бүгін Чернобыль атом электр станциясында болған апатқа тура 32 жыл. Қаралы күнге орай апаттың салдарын жоюға қатысқан қарағандылық ардагерлер қайғылы оқиғаны еске алды. Жеңіс саябағындағы ескерткішке гүл шоқтарын қойып, қаза тапқан жандардың рухына тағзым етті. Митингке Чернобыль ардагерлері мен қаза тапқандардың жақындары, мектеп оқушылары және жергілікті билік өкілдері қатысты. Дәл осы күні Чернобыль атом электр станциясында адамзат тарихында болмаған жарылыс орын алды. Мәліметтерге сүйенсек, сол уақытта станцияда 4,5 адам жұмыс істеген. Ал Чернобыль апатынан жалпы жер шарының 23% уланған. Апаттың салдарын жоюға жалпы 900 мың адам қатысты. Оның ішінде 30 мың ерікті Қазақстаннан аттанған. Оның арасында қарағандылық азаматтар да бар. Бүгінде осы 26 сәуір кеншілер халқының жадында қаралы күн боп сақталып қалды. Жыл сайын Чернобыль ардагерлерін арналған ескерткіштің алдына жиналған жұрт қаза тапқан ардагерлердің рухына тағзым етіп, оларды бір сәт үнсіздікпен еске алады. Сегодня мы преклоняем головы перед памятью погибших ликвидаторов. Жеңіс саябағына жиналған көпшіліктің ішінен апат ошағында болған адамдарды да кездестіруге болады. Ресми мәліметтерге сүйенсек, Чернобыль апатының салдарын жоюға шаһарымыздан 3000-нан аса сарбаз аттанған. Қазіргі таңда 290-ға тарта ардагер ортамызда. Солардың 211-і Чернобыльдің аса қауіпті аймақта болған мүгедек ардагерлер одағында тіркеуде екен. Аталған қоғамдық бірлестіктің төрағасының сөзіне сенсек, бұл ардагерлерге тиісінше көмектер көрсетіліп тұрады екен. Қазіргі кезде біздің қоғамдық бірлестікте 290 ардагердің 211 ғана тіркеуде. Неге аз деген сұрақ туындайтын шығар? Себебі ол азаматтар біздің ұсынысымызға сенімсіздікпен қарады. Біз оларға көмек беріп қамқор болатынымызға сенген жоқ. Ал бүгінгі күнге келетін болсақ, ол айтулы күн. Сол жылы апаттың салдарын жоюға атсалысқан азаматтар ешқашан ұмыт қалмауы керек. Бұл күнді жылда билік өкілдерде ұмыт қалдырмайды. Осы жиынға қатысқан шаһар басшысы Нұрлан Ерікбайұлы ірі апат салдарын жоюға қатысқан ардагерлерге алғысын білдіріп, ел үшін өмірін қатерге тіккендерге арнайы алғыс хат табыстады. Чернобыль апаты қазақстандықтардың жүрегінде әлі күнге дейін сақталуда деп атап өткен. Сондықтан бүгінгі шараның басты мақсаты Чернобыль апатының зардабын жоюға қатысқан азаматтарды құрметтеу, болашақ жастарға патриоттық тәрбие беру. Чернобыль соғыс емес, бірақ зардабы майданнан жүзесе артық дейді апат ошағында болғандар. Соғыстың шығынын 10 жылда жоюға болады, ал техногенді апаттың салдарын жоюға ғасырда аздық етеді дейді ардагерлер. Бірақ өзің ғана емес, бірнеше ұрпағын басын қатерге тіккен ағаларымыздың сөзінен өкініш емес, тек бейбіт күн болсын деген ғана тілек естідік. Айдар Дәуренұлы, Аман Қожанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Теміртау қаласында биыл білім саласын дамытуға 8,5 миллиард теңге бөлінген. Қомақты қаржыға мектеп, балабақшалар салынып, білім ошақтары қажетті жабдықтармен қамтамасыз етілмек. Дегенмен металлургтер шаһарында мәселелер де жоқ емес.
Мұнда жолдардың сапасы сын көтермейді. Оған қоса, ArcelorMittal Теміртау компаниясында өндірістік апаттар жиі болып тұрады. Осы және басқа да сұрақтарға өңірлік коммуникациялар қызметінің алаңында өткен брифингте Теміртау қаласының әкімі Ғалым Әшімов жауап берді. 2017 жыл Теміртауда білім саласына 6,5 миллиард теңге бөлінген. Ол қаржыға 14 мектеп, 17 балабақша және 5 білім мекемесіне жөндеу жұмыстары жүргізілген. Сондай-ақ білім ошақтарына қажетті құрал-жабдықтар алынды. Ал биыл бұл салаға 8,5 миллиард теңге қаржы бөлінуде. Сонымен қатар Теміртау қаласында өзекті мәселелер де жоқ емес. Атап айтқанда ArcelorMittal компаниясында 4 рет өндірістік апат болған. Бүгінде ол келеңсіздіктерді арнайы комиссия қарастыруда. Біресе 32 плита ғылады, ТЭЦ ПВС-ті. Одан кейін Тахауда тағда железорудный складтың төбесі ғылады. Сонда жағдайлар оларда бар. Енді оған жаңағы өзі арнай комиссия жұмысын жүргізіп атыр. Әрине, үлкен мекеме оғандан кейін ондай-ондай кемшіліктер әр мекемеде бар, бірақ сол кемшіліктерді болдырмас үшін біз өзіміз оларға жаңағы басқа біздің промбезопасность бар, жаңағы инспекция труда бар, басқа-басқа мемлекеттік мекемелер арқылы өзіміздің жаңа жолдауларымызды беріп отырмыз. Және қадағалау жұмыстарымызды жүргізіп отырмыз. Сондай-ақ Теміртау қаласында көптеген жолдар әлі де сұрықсыз күйде. Әсіресе көктемде жолдың ой-жұңқыры айқын көрінеді. Ал қала әкімінің айтуынша былтыр 400 миллион теңгеге 49 шақырым жол жөнделсе, биыл 600 миллион теңгеге 45 шақырым жолға құрылыс жұмыстары жүргізілмек. Әкімнің өзі де жолдардың тозғанын жоққа шығармайды. Дегенмен автокөлік жолдарын қалыпқа келтіру әкімдіктің міндетінде. Енді Теміртаудың жолдары тозған, осы 2 жылдың ішінде біз осы жолдың көбісін жөндеуден өткізіп, енді жақсы жағдайға жеткізуіміз керек. Сондай мақсат қойып отырмыз біз бүгін күнде. Сонымен қатар Теміртаудың экологиясы да оңып тұрған жоқ. Қала ортасындағы комбинаттың улы газы шаһарға тарап жатыр. Қыстың күнгі қардың өз өндірістік экологияның нашарлығынан қара түске енген. Бүгінде облыстық республикалық деңгейде экологияны жақсартуға тиісті жұмыстар жасалуда. Дегенмен қаланың ауасын тазарту үшін ArcelorMittal компаниясының жаңа технологияны енгізу шаралары кейінге қалдырылып келеді. Жаңабек Нар, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыда баспаналарынан айырылған 8 отбасы жаңа үйге қоныстанатын болды. Асыл адам қайырымдылық қоры Седов көшесінде жаңа тұрғын үйдің құрылысына кірісті. 500-ден астам еріктінің көмегімен және Нұр Отан партиясының облыстық филиалы аймақтағы өндіріс ошақтарының қолдауымен 3 қабатты үйді қыркүйек айында қолданысқа беру жоспарланып отыр. Асыл адам қоғамдық қоры жұмысын 2014 жылы бастаған. 2017 жылы Ақмола облысында баспанасын су алып кеткен жандарға да жәрдем берген. Бұған дейін 40 отбасыны үймен қамтыған. Оған қоса бизнес жобаларды да жүргізуде. Айтуларынша Седов көшесінде 42-ші үй жанып кеткенде зардап шегушілер қоғамдық қордан көмек сұраған екен. Енді құрылтайшылар құрылыс жұмыстарын күзде аяқтау жоспарлауда. 2 этажды үйдің орнына 3 этаж дей саламыз. 3-ші этажында 4 пәтер артық қалады. Сол 4 пәтердің екеуі қорда қалаттағы халықтың таңдау арқылы Қазақстан аумағында көп балалы отбасы, нашар тұратын отбасыларға орысша айтқанда путем голосования дейді ғой, дауыс беру арқылы бір отбасы таңдалады, ол біздің сайтта болады. Сол кімге көп дауыс беріледі, сол адамға біз бір пәтерді береміз осы жерде. Енді аталмыш үйді тұрғызуға шамамен 58 миллион теңгенің айналасында қаржы керек. Осынау үйдің құрылысына жергілікті кәсіпкерлер де қолдау көрсетуді көздеуде. Кейбірі азық түлікпен көмектеспек. Сонымен қатар Асыл адам қоғамдық қоры облыстық Нұр Отан партиясы филиалымен бірлесе жұмыс атқаруға меморандумға отырған. Жаңа үйдің құрылысына еріктілер де көмектеспек. Аталмыш шараға университеттер мен колледждердің студенттері де атсалысқанына қуанышты. Бұл акция жайлы біздің колледж ТЖК бөлімі атсалысуда, сол біздің бөлімшенің меңгерушісі Денистің. Жоғары политехникалық колледжінің ТЖК бөлімі студенттері қанша уақыт болса да осы тұрғын үйді тұрғызуға атсалысуға дайынбыз. Сонымен қатар бұл акцияға қарағандылық дизайнерлер де қатысады. Олар тұрғын үйдің көрікті болуын қадағаламақ. Ең бастысы қиын жағдайда қалған тұрғындар баспанамен қамтылады. Бұл шара қаламызда қайырымды жандардың арқасында жүзеге аспақ. Жаңабек Нар, Аманқожанов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ардақты ағайын, бүгінгі арнамыза келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-46-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан да тамашалай аласыздар. Мен өзіңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.